Жергілікті антисептиктер дүкен сөрелерінде радуга серіктестігі бір аптаның ішінде дезинфекциялық сұйықтықтың өндірісін қолға алды. Бүгін кәсіпорын өнімнің алғашқы легін дайындады. Алайына компания аталған тауардың 30 тоннасын әзірлемек. Келесі бейнематериалда толығырақ баяндалады. Соңғы бір айдың ішінде медициналық маскалар мен антисептиктер қол жетімсіз дүниеге айналды. Өнімді тек дәріханаларды күзетіп қана табуға болады. Оның өзінде бағасын көргенде көздің шарасынан шығып кете жаздайды. Мәселен, бір ай бұрын дезинфекциялық құралдың мынадай кішкентай бөтелкесі 250 теңге болса, қазір оның құны 5 есеге артқан. Бетперделердің жайы біртіндеп шешіліп жатыр. Масканы матадан тігіп алуға болады. Іске қазір қаладағы ательелер кіріскен. Ал антисептиктерше тапшылық мәселесін жоюды жергілікті радуга серіктестігі қолға алыпты. Өндіріс процесін меңгеруге бір апта ғана уақыт кеткен. Қазір сұйық сабын шығарылатын цехте қызметкерлер арнайы өнімнің алғашқы легін әзірлеу үшін білек сыбана еңбектенуде. Производстве используются спиртовые жидкости. Антисептикті спирт, глицерин мен перекись водорода, яғни сутегінің асқын тотығынан жасаймыз. Біріншісі микробтардан тазартуға арналған. Екіншісі қолымызды көзге көрінбейтін қорғану қабаты мен жабат. Ал сутегінің асқын тотығы осы екі препаратты өзара байланыстыру үшін керек. Белгілі бір пропорцияға бөліп осы шеуін 2-3 сағаттай араластырамыз. Кейін қажетті сараптама жасаймыз. Егер нәтижеге көңіліміз толса, бөтелкілерге құямыз. Дезинфекциялық сұйықтықтың алғашқы легі әзір болды. Күніне өндіріс ошағы 1 тоннадай тауар дайындамақ, ал бір айлық меже сәйкесінше 30 тонна. Антисептиктер бүгін ертең сатылымға шығады. Ол тек дәріханаларда емес, дүкен мен базарларда да саудаланбақ. Өнім құйылатын ең кішкентай ыдыстың көлемі 250 миллилитр, ал бірден олырақ аламын дейтіндер үшін 5 литрлік бөтелкеде шығару жоспарлануда. Дәріханалардағы аласапыранға байланысты антисептикті әзірлеуге қажет дүниелердің құны күннен күнге өсуде, дейді компания басшысы. Логистика проблемасы тағы бар. Соған қарамастан радуганың дезинфекциялық сұйықтығы барынша қолайлы бағамен саудаланбақ. Әзірге өндіріс ошағы тауардың құнын нақты белгілемепті, десе де қалта қақпайды деп сендіруде. Кәсіпорын антисептик шығарумен тоқтап қалмақ емес. Тұтынушылар тарапынан сұраныс диспенсерлерге де жоғары. Серіктестік құрылғының алғашқы сынамалық үлгісін жасапты. Енді оны жетілдіріп саудаға шығармақ ниет. Себебі диспенсерлерді алдағы уақытта әрбір мекеме мен қоғамдық көліктерге орнату жоспарлануда. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.